Ақтөбе облысында түлектер мінген кортеж тәртіп сақшылары мен шенеуніктерге кесір болды. Шалқар қаласының қақ ортасынан жүріп өткен қымбат көліктерге қатысты әлеуметтік желіде дау болып жатыр. Тұрғындар мұны той болып жатқан жас жұбайларға тиесілі деп ойлаған, ал кортежге тәртіп сақшыларының жол көрсетіп жүргені тіпті ашуларына тиіпті. Сөйтсе, оқуды озат бітірген түлектерге шалқарлық шенеуніктер осылай құрмет көрсетпек болған екен. Оқушылардың қауіпсіздігі үшін тәртіп сақшыларында ерте шыққан. Енді аудандық білім саласына жауапты басшылар арты мұндай дауға айналарын білгенде сол қымбат көліктерге түлектерді жолатпас едік деп өкініп отыр. Қаладағы 4-5 мектептің ата-аналары бір ерекше құрмет жасайық деп жылда осылай ұсыныс тастайды, сол бейіл мұндай форматты өткізгені берген. Енді арты дауылатын еді.